Aksu kapal arasında jaur bolgan mesele köp. Әсіресе жер дауы жиі шығады. Себебін білмекке сенатор Ләззат Сүлейменова ауданға арнайы барды. Жұмыс сапарында Қызылағаш, Қапал елді мекендерінің тұрғындарымен кездесіп, 2 сағат отырып жерлестерінің жан айқайын тыңдады. Халық нені талап етеді? Сюжеттен көрейік. Өзімнің жерімді мен өзім арендаға отырдым. Жер, су, техника және мал ұрлығы. Бұл мәселелер ұзақ жылдан бері қызылағаштықтардың қабырғасына батып ақ келеді. Мәселен, елді мекенге қарасты 1420 гектар жер Ақсу Агро Холдинг жауапкершілік шектеулі серіктестігіне өтіп кеткен. Содан қызылағаш тұрғындары өз қалталарынан ақша жинап, қызылағаш ЛТД-ға техникалар сатып алыпты. Онысы осыдан 8 жыл бұрын Ақсу тұрғын үй мекемесіне берілгенімен әркімнің қолында кеткен. Сол техниканы қайтадан өзімізге қайтарса дейді ауыл халқы. Ауылды қорту, мынау ауылды біздің қорту, жиыл. Анау апаттан бері істегеннің аузында ұстағанның қолында кетіп жатыр бұл ауыл. Жерден бастап, әні қарасаңшы, датабо қарапайым халықтың Қазақстанның әр қазағы жинаған қайын садақаға деген дүние анау. Қайын садақаға соны жеп қойып отыр ғой мен. Ақсу аймағында мал ұрлығы тиылмай тұр. Жоғалған түлік көп жағдайда ұшты күйлі табылмайды. Кездесуге қатысқан аудан әкімі Есім Базарханов аталған проблемалар бойынша жұмыс жүргізілетіндігін жеткізді. Қапалда да қаптаған мәселе жетеді. Алдымен жер жайы. Тұрғындар тоқырау жылдары күреңбел шаруа қожалығына өтіп кеткен 20 мың гектар жерді қайтарып алғысы келеді. Таудағы тұрғылықты халық жыл су атап кеткен аймақ этнотуризмге сұранып ақ тұр. Онда қымызбен емдеу, тауға серуендеу, ат спортында дамытуға болады. Бірақ жолдың нашарлығы кәсіпкерлікті дамытуға қол байлау. Бізде мал жайылым жоқ қазір. Мына тауды мал жайылымы қып бекітіп қойған бізге. Мына тауымыз Ләззат Жаңылқызы. Бір ай көктемде көгіреді, одан кейін көк тас болады. Одан кейін ол малды қайтеді. Салған кішкентай бір 2 гектар жері бар. Оған я су бармайды. Мына малды жібереді одан кейін. Ол мал кетеді. Ол малына қарай ма, жеріне қарай ма? Қапалдағы жаңа мәдениет үйінің жылу жүйесі дұрыс істемейді. Әкімдік ғимараты жоқ. Бау-бақша суаратын арық суы да дұрыс тартылмаған. Жалпы ауданда жедел жәрдем көліктері ескі. 2 күннің бірінде сынады. Ауданда коронавирус анықтайтын компьютерлік томография аппараты, оттегі станциясы жоқ. Осы мәселелерді аудан тұрғындары Ләззат Жаңылысқызына жаза келген сапарында айтып, халық қалаулысы ретінде медициналық мәселелердің шешілуіне ықпал етуін сұраған. Сол айтылғандар осы жолда көтерілді. Қазіргі мына жергілікті билік қызметі, мәслихаттардың қызметі, оларды қазір жолдауда олардың функцияларында, олардың қызметтерінде күшейту туралы үлкен-үлкен жаңағы стратегиялық жоспарлар жарияланды президенттің атынан. Енді соны қазір біз жүзеге асыруымыз керек. Ол бос сөз болып қалмау керек. Халық қызыл кеңірдек болып, елдің жағдайын айтып жатқанда депутаттың видеоға түсіп, жұмысын әлеуметтік желіге салды ойлап, ойы басқа жаққа бұрыла бергені де көзге оғаш көрінді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев енді сайлау алдында берген уәдесін орындамаған депутатты кері қайтаруға болатындығы жайлы ескерткені мәлім. Әр деңгейдегі депутаттар елге уәдесіне берік болса дейді халық. Елжан Сәрсенбаева, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы.